2021 жылда район аймағында 99 фермер қожалық тарапынан 665 гектар майданға шығыт егілді. Бұл өткен семинарда су егілген өнімнен мол зұрат алу үшін барлық агротехникалық жұмыстардың дұрыс алып барылуы лазымдығы атап өтілді. Әзіргі уақыт ғауша тарбиясы үшін ең ғанимет дәуір саналады. Себебі биылғы жылдың зұраты ғаушаларға өз уақытында һәм сапалы берілген тарбияға байланысты. Солықтан тарау уәкілдерінің барлық диққат ітібары атызларда өніп шыққан ғаушаларға тәрбие беру жұмыстарына қаратылған. Көргізбелі семинар дауымында алдағы уақытларда істенуі керек болған жұмыстар бойынша уазипалар белгіленіп алынды. Ғауша тәрбиясында бүгінгідей ысы хауа райында берілген тәрбияның орны үлкен. Әзіргі күнде суғару, шудығарлау істері қызғын алып барлып, бұнда суды өз уақытында жеткеру, жердің қатып қалмау үшін шудығарлау һәм шырпу істерін туырыш үлкеместіру әхметлі. Тахтакөпір районында өткелген көргізбелі семинардың да мақсеті мапаз дауымында алып барлыу тиіс болған жұмысларды тарау қанегелері арасында үгіт-насиятлау, ауыл қожалығы қызметкерлерінің ғауша тәрбиясына болған ітібарын еледе күшейтуге қаратылды. Әсіресе түрлі зиянкестерге қарсы күресу, бұнда керекті болған дәрілерден туры пайдалану бойынша да мағлұматлар берілді. Сондай ақ қазіргідей су тамтарсылығы пайтында күзгі қырманды бәлен кетудің жолларын іздеп, судан мақсетлі пайдалануға тарау қызметкерлерін шақырды. Әлбетте, қазіргі уақытта агротехникалық қадамдарға сай тәрбие беру жұмыстарын алып барсақ қана күтілген жақсы өнімді алуға болады. Бұның үшін барлық ауыл қожалығы қызметкерлері күні-түні минет етіп, ауызбіршілікпенен істі атқаруы лазым. Өткерілген семинар тарау қанегелері үшін тәжірибе мектебі уазипасында өтеді.